Сәлем достар, сіздермен бірге мен лидер. Бүгін мен Free Fire'дағы жаңалықтарды айтатын боламын. Жаңалықтарды айтпай тұрып, мен сіздерге рахмет айтқым келеді. Сіздер 102 подписчик жинап тастадыңыздар. Бұл жақсы көрсеткіш. Ең басынан бастаған ютуберге жақсы көрсеткіш. Бұны бүкіл армандайтын шығарсыздар. Видеоға келетін болсақ, ең жаман жаңалықтан жақсына дейін бастаймыз. Кеттік. Мынау скриншотта бізде жаңа персонаж Лукас. Бұның маған екі аватары ұнап тұр. Әсіресе үстіндегі аватар анимейшн. Мынау скриншотта бізде жаңа лутбокс. Лутбокс ішінде фамас пен по 90 болады. Фамаста 2 дальность, 1 урон, минус перезарядка. По 90 2 дальность, минус перезарядка. Мынау скриншотта бізде питомецтің скиндері. Маған әсіресе пантера және новыйдан хомяк сияқты шыққан простой скин ұнап тұр. Мынау скриншотта бізде 5 маска шығады достар. 5 маска. Бұлар, по-моему, может инкубаторда наборларда болатын шығар. Может халява беру мүмкін. Міне бірінші маска маған қатты ұнаған жоқ. Екінші маска маған қатты ұнаған жоқ тоже. Үшінші де маған қатты ұнаған жоқ. Маған 4 пен 5 қатты ұнады. Мына скриншотта бізде 2 чертеж көріп тұрмыз ортасында. Бірінші чертеж ол М40-тан кейін шығатын чертеж, ал екіншісі одан кейін. Ал наборларына келетін болсақ, міне ұлдың наборы. Ұлдың наборына маған ортасындағы көк көмек ұнады, маған торс, боты, и шашы ұнады. Ал қыздарға келетін болсақ, маған үшінші набор көк көмек ұнады, торс, боты, и шашы. Рахмет достар, осы видеоның ең соңына дейін көргендеріңізге. Сіздерден лайк, коммент и подписка. Менен жақсы видео. Сау болыңыздар. Сіздермен болған мен лидер.